Сәлеметсіздер ме? Бүгін ас болсын ас үйрену классында өтетін сабағымыз мына писа ірімшігін жасау. Писа ірімшігі әдетте мына базарда өте қымбат, онан кейін көп жерлерде сатуға болмайды. Енді сол писа ірімшігін өзіміз жасап алатын осы жолғы рецепт, соны өтемін. Енді бұған кететін материал 4 килограмм сүт, 4 килограмм сүт, 4 келіден төмен болса көп шықпай қалады. Ең жақсысы сол 4 килограмм чикі сүт әзірлейміз. Чикі сүттен 4 килограмм. Жерлік өзіміздің қою сүттеріміз болса тіпті де жақсы. Мынау енді пісіріп қаймағын алып алған сүт емес, чикі сүт, 4 килограмм чикі сүт. Одан кейін 2 қасық тұз, 2 қасық шекер, 1 бөтелке мынандай айран. Мынау көшенің айраны ғой. Егерде үйлеріңізде өздеріңіздің ұйытқан айрандарыңыз болса, ол айраннан да бір шыны мөлшерінде, бір шыны, болмаса мынадан сол бір осындай бір немене айран. Одан кейін ағашты судан 1 стаканы, яғни 200 грамм айналасында ағашты су 200 грамм. Мынандай ғой, енді бәйт су деген жазу бар, осы ағашты су. Ағашты судан 200 грамм, яғни осындай әдеттегі стаканмен осы 1 стакан ағашты су кететін материалдар осы. Ендігі барыста сүтімізді отқа қойып пісіріп аламыз. Енді сүтімізді жаңағы ірімшік ұйытатын сүтімізді, писа ірімшігін қайнады. Енді араластырып тұрып, енді мынаған жаңағы 2 қалақ шекерімізді, 2 қалақ тұзымызды салып бір араластырып аламыз. Отымызды баяу отқа өзгерттік, жаңағы отты пісіріп алдық қой, мына сүтімізді пісіріп алдық, жаңағы шекерімізді, тұзымызды салдық, қол шалғышпен, болмаса ағаш қалақтармен әбден араластырып, жаңа сүтпен шекер, тұзбен шекер әбден ерігеннен кейін мынаған енді жаңағы айранымызды құямыз. Дайындап алған 1 бөтелке айранымызды құйып үздіксіз араластырамыз. От жанып тұр, отымыз бар, отты өшірмейміз, үздіксіз араластырамыз. Мынау араластырған біраздан кейін мынадан бір іртіктер пайда болып, сүт бұзылады. Мынау өзі астына отты қойып қойдық, бір жағынан араластырып тұрамыз. Отымыз баяу, әбден сүттің іртігі шыққанша араластырып аламыз.